Ридерде мағынасы терен, муралдар қатары артып келет. Қала көркінің заман талабына сай түрленуі көңілге қуаныш сыйлайды дейді тұрғындар. Зәулім ғимараттардың бүйіріне бейнеленген таңға жайып суреттер санын жергілікті билік өкілдері арттыруды көздеп отыр. Бұл жолғы муралдардың бірі Абай Құнанбаевты ұлықтау мақсатында салынса, енді бірі қысқы спорт түрмен айналысатын аймақ спортшыларына арналған. Муралдардың салтанатты ашылу салтанатына кейін Өскемен және Зайсан қаласында өткен 22-ші халықтық спорт ойындарында жүлдегер атанған ридерлік спортшыларды марапаттау рәсімі өтті. Бұл сайысқа Кеншілер қаласынан 134 спортшы қатысқан. Халықтық спорт ойындарының жүлдегерлері бағалы сыйлықтар мен мадақтама қағаздармен марапатталды. Бұл қаланы абаттандыруға байланысты қазіргі кезде үлкен жоспарлар құрылып, мына біздің қаланың әкімінің тікелей тапсырмасымен Алматының балаларының барлығы тол келіп, екі аптаның ішінде муралдардың бәрін тол салып бітірді. Бірінші мурал бізде Абай, өзіміздің ұлы Абайға арналған. Біз енді Абайымызды ұлықтап, бұғысының ұлылығын барлығын тол, мына өзіміздің ридер халқына паш етейік деп, Шығыс Қазақстан облысына паш етейік деп, үлкен бір муралды салып, төрімізге проспект Абай даңғылында салып қойдық. Осы мына спорттық қала болғандықтан, ридерге спортсмендердің құрметтеріне патриоттық спорттық бір мурал қысқы ойын түрлері бойынша жасап шықтық. Нұртас Қайролдаев, Дильназ Мырзағалиева, Мадияр Қабидеш, Алтай ақпарат.